2008 жылы қазақтың біртуар тұлғасы, әнші, ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Естай Беркенбайұлының ескерткіші ақынның есімі берілген көше бойына орнатылды. Биіктігі 1 метр 20 сантиметр болатын кеуде мүсіні, яғни бюст, 6 жасар Иван Косовтың ғылыми жоба дайындауына түрткі болған. Живу в городе Екібастузе. Біздің қаламызда мүсіндер мен ескерткіштер өте көп, бірақ Екібастұз қаласының тұрғындары олардың тарихы жайлы біле бермейді. Және оның авторы жайлы да бейхабар. Сондықтан да мен шебердің алтын қолдары мүсінші Баян Құрманқызы Қайнышева жайлы ғылыми жоба құруға бел будым. Осылайша мен мүсінші әрі суретші жайлы баршаға паш еткім келді. Өзім де мүсіншімен жақынырақ танысқым келді. Осылайша зерттеу жұмысы мен шығармашылық байқауында Естай Беркенбайұлының бюстінің авторына қатысты ғылыми зерттеуін жеткіншек сәтті қорғап шығып, мен зерттеушімін қалалық байқауында бас жүлдеге ие болған. Мен ескерткіштің авторы Баян Қайнышевамен кездестім, және талантты жанның шеберлік сабағын алу мүмкіндігі туды. Ал егер менен ол әйгілі адаммен қалай таныстың деп сұрайтын болса, мен Екібастұз қаласына елеулі үлес қосқан мүсінші жайлы мақтанышпен айта аламын. Озат оқушы үмітті ақтады. Кіл мықтылар арасында оза шауып, өзінің үздік екенін дәлелдеді. Жалпы кішкентай Иванның жан дүниесі зерттеу әлеміне жақын. Өте кітап құмар. Бос уақытында сурет салып, мүсіндеу өнеріне көп көңіл бөледі. Небәрі 5 жасында зерттеушілер қатарынан көрінген ерекше тұлға, бойындағы талантын түрлі білім бәйгелерінде сынап, көш басынан көріне бермек.